Хабарымызды жалғастырамыз. Кеңседен спорт алаңына. Қонаев қаласында мемлекеттік қызметшілер арасында спартакиада басталды. Командалық бәсекеге ерлермен бірге әйелдер де қатысып жатыр. Спорттық жарысқа 200-ден астам қызметкер қатысуда. Қазір біздің аймақтағы тілшіміз жарыс туралы толық айтып беруге әзір. Алмас, қайырлы күн. Турнир спорттың қандай түрлерінен өтеді? Саламатсыздар, әріптестер, армыз құрметті көрермен. Қапшағай жағасынан, Қонаев қаласынан сәлем жолдаймыз. Бүгін жарқыраған күнде, еңбек күніне арналған қаланың орталық стадионында мемлекеттік қызметшілер арасында бұқаралық спорттан, яғни шағын футболдан және волейболдан айтулы жарыстың жалауы желбіреді. Жаңа ғана басталған осы жарысқа облыстың 11 командасы қатысуға, яғни бабымен бағын сынауға келді. Олар 9 ауданнан жиналды және осы Қонаев қаласындағы мемлекеттік мекемелердің ұжым командалары. Олар осы уақытқа дейін тыңғылықты дайындалғаны анық және бүгінгі мына осы ойын барысында, спорттық іс-шара барысында байқалып тұр. Құрама командаларының ішінде жасы егде тапқандар да, жасамыстар да әрине бар. Енді спорт бәріне ортақ. Жалпы Қонаев қаласы өзінің көлімен, бұқаралық спорттың дамуымен танымал. Жақтың тұрғындары волейбол, футбол, сондай-ақ триатлон және суға жүзу жарыстарында өздерінің жетістіктерімен алдағы нәтижелерді көрсетіп келе жатыр. Ендеше бүгінгі жарысқа келген командалар қазір мына Көкмайса алаңда футбол жарысын бастап кетті. Алғашқы ойындар да өтті. Мемлекеттік қызметкерлерді әрдайым кеңседе отыра бермей спортқа үнемі жақын екенін көрсетеді. Спортшылар сияқты өзінің қызбалығын да танытып жатыр әрине. Ендеше бүгінгі жарыс барысын өту барысын біз Алматы облыстық спорт басқармасының бұқаралық спортторды спортты дамыту бөлімінің басшысы Рахман Қуанышұлынан сұрап білсек. Рахман Қуанышұлына енді Алматы облысы бөлек болып шыққалы бері бұл жақта спорттың да өзінің бір дамуы бар. Бүгінгі мерекелік күнге арналған осы айтулы күнге арналған жарыс қалай өтіп жатыр? Бүгін міне бізде Алматы облысы Қонаев қаласында еңбек күніне арналған мемлекеттік қызметшілер арасында волейбол және шағын футболдан облыс көркем жарысымыз өтіп жатыр. Жалпы бұл жарыстың мақсаты осы барлық салалар арасында бұқаралық спортты дамыту, әсіресе мемлекеттік қызметшілер арасында салауатты өмір салтын ұстану болып табылады. Бұндай іс-шараларды біз Алматы облысының мемлекеттік қызметшілер департаментімен бірігіп жылына 4-5 рет осындай ірі шараларды, оның ішінде ұлттық спортымыз бар, жалпы ойын спорт түрлері бар, осындай спорт түрлерін қамтып ірі шараларды өткізіп тұрамыз. Бірге енді Қонаев қаласы енді ауқымы кеңейіп жатыр, жаңа құрылыс нысандар пайда болып жатыр дегенде, соның ішінде мысалы спорт нысандары да бар, халыққа қандай спорт нысандар керек енді болашақта бір жоспарлар? Қазір енді Қонаев қаласының бас жоспары осы өткен айда енді бекітілді. Ол жерде бізде әрине үлкен спорттық нысандар салып қарастырылған. Оның бірі міне жыл соңында жоспарланып отыр, құрылысы басталады деп. Қонаев қаласының көп функционалды спорт кешені бой көтеретін болады. Ол жерде көптеген спорт түрлері, залдар қамтылады, оның ішінде бассейнде бар, ойын алаңдары бар деген сияқты. Одан бөлек Қонаев қаласында орталық стадион салу, ипподром салу жоспарға енгізілген. Және де сондай-ақ облысымызда қазіргі таңда 6 спорт нысанының құрылысы жүруде, оның екеуі дене шынықтыру сауықтыру кешені және де 4-4 шағын спорт кешендері. Одан бөлек облыс бойынша қазір осы спорт инфрақұрылымын дамыту бойынша 14 спорт нысанының жобалық сметалық оның барлығы бұл дегеніміз алдағы 5 жылдықта осы спорт нысандар салынатын болады. Рахмет сізге, рахмет Қуанышұлы. Ендеше құрметті көрермен, біз тағы бір ақпарат айта кетейік. Алматы облысының тұрғындарының 35% бұқаралық спортпен айналысады. Бүгінгі жарыста ардагерлер де өзінің спортқа жақын екенін көрсетіп жатыр. Бізге ақпарат осындай әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Қонаев қаласында мемлекеттік қызметшілер арасында өтіп жатқан спартакиада туралы баяндаған әріптесім Алмас Садуақасов.